Қадірменді қауым, алыстан келген ағайын, ардақты отандастар. Бүгінгі күн ерекше күн, орта толды деген осы. Дәл осынау сәтте өзім қазақпын деп сезінетін, әрбір адам жүрегі лүпілдеп, ата мекеніне, тәуелсіз Қазақстанның астанасы Алматыға көз тігуде. Өйткені мұнда дүние жүзінің түкпір-түкпіріндегі есі қазақ атаулының өкілдері тұңғыш рет бастарын қосып, алқалы жиын салтанатты мәжіліс құрылтайға жиналып отыр. Күні кеше ғана мұндай болады деген ой көбіміздің қиялымызда да кірмеген шығар. Енді міне аңсаған арманның тағы біріне де қол жеткіздік. Мен республика президенті ретінде бәріңізді дүние жүзі қазақтары құрылтайының салтанатты ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға туған жерге қош келдіңіздер деймін. Жер бетіндегі бар шаңырағымыздың бәрінің де бақытты асып, рызығы тассын дейміз. Ардақты ағайын, қазақ халқы тамырын жеті қабат жер астына жіберген алып байтеректей, өзегін ғасырлар тереңіне тартып осынау қасиетті ұлы даласынан табан аудармай, дауылдармен алысып, тағдырымен қарысып, өсіп өркендеп келе жатқан байырғы халық. Халқымызда бөлінгенді бөрі жейді деген мақал бар. Осы уақытқа дейін бөлінгеннен, жіктеліп, жіліктенгеннен көрген зияннан басқа тапқан пайдамыз жоқ. Біз дүние қазағын Алматыға әділетсіздікті де, қасіретті де, қуғын сүргінді де көп көрген халықтың енді басы қосылса екен деп жинап отырмыз. Сіздерге Алланың сәлемі, рахметі және берекеті жаусын. Қадірменді, әрине туған жерден қол үзіп, ана отаннан айырылып, ұзақта жүрген адамның қашанда көңілі қаяулы болады. Аллаға сансыз шүкірлік, бүгінгі мына Қазақстанның тәуелсіздік алғандығы және осы салтанатты құрылтай сол мұңымызды тарқатып, мақтаныш келтірді десем, артық айтқан болмас деп ойлаймын. Дегенмен де, мың өліп, мың тірілген қазақтың тағдырыменен құрылмалы тарихы сонау зар замандар ақ табанды шұбырынды алқа көл сұламаның тауқыметтері ой қоран
ән салып зарланған елдің қайғылы дауысы құлаққа елестеп қанықтырмай қоймайды. Бұл зарлық асырдың жобаланын коммунизм деп атады. Ал оның шынаты қанды коммунизм еді. Соның ішінде қазақтың да даласынан малын, дастарқанынан дәмін, аузынан иманын тонап, дінді жоюға тырысты, бірақ халықтың жүрегіндегі дінге деген ықыласын жоя алмаған көрдім. Қазақстан астанасында өткен құрылтайдың қорытынды күні салтанатты түрде ескерткіш тас орнатылды. Келешекте әлемдік қазақ ұлтының бүкіл дүние жүзілік орталығы орналасатын болады.